сәлеметсіздер ме? Қазір сіздермен мына берілген есепті шығарайық. АК-ның КБ-ға қатынасы 3-ке тең дейді. Демек, АК 3X-ке тең болса, КБ X-ке тең. Ал енді келесі BL-дің LC-ға қатынасы 4 дейді. Демек, BL-ді 4Y десек, онда LC Y-ке тең. Ал енді бізге AC-ның ұзындығы B-ға тең екендігі айтылған екен. Олай болса, AN-ның ұзындығын сұрапты. Онда мен CN-ның ұзындығын білмеймін, сондықтан бұны CN күйінде қалдыра берейік. Ал енді осыдан 3 бұрыш ABC-ға Минелай теоремасын қолданатын болсақ, бұнда КЛ қиюшы ғой. Демек, Минелай теоремасы бойынша АК бөлінген КБ, келесі БЛ бөлінген ЛЦ, СН бөлінген АН бұл бірге тең еді. Сонда АК-ның КБ-ға қатынасы 3-ке тең, БЛ-дің ЛЦ-ға қатынасы 4-ке тең. Ал енді келесі СН, АН-ды мен Б қосылған СН түрінде жазайын. Бұл 1-ге тең екен. Содан біз көріп отырғанымыздай 12 еселенген СН, бұл СН плюс Б-ға тең. Сонда 11 еселенген СН деп отырғанымыз Б-ға тең екенде СН-ның ұзындығы Б бөлінген 11 шықты. Ал енді бізге АН-ның ұзындығын сұрап отыр ғой. Онда АН бұл АС қосылған СН-ға тең. АС-ның ұзындығы Б-ға, ал СН-ның ұзындығы Б бөлінген 11-ге тең. Енді апарып орнына қоятын болсақ, сонда бұл 12 бөлінген 11 деген шығады екен. Сонымен жауабын жазайық. Бұл есептің жауабы бізде AN-ның ұзындығы нешеге тең екен? 12 Б бөлінген 11-ге тең екен. Және бұл жерге бірлік деп қояйық. Міне сонымен мына берілген есебімізді аяқтадық.